Былтыр 68 кәсіпорын жұмысшыларға 1,5 миллиард теңге қарызын өтеді. Бұл туралы бас прокуратура хабарлады. Құзырлы мекеменің мәліметінше 4000 қызметкердің жалақысы төленген. Мәселен, солтүстік Қазақстандағы темір серіктестігі 243 адамға 60 миллион теңге қарыз болған. Отандық және шетелдік жұмысшылардың еңбекақысы бойынша да бірқатар заң бұзушылықтар анықталды. 228 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылып, 150 шетел азаматы елден шығарылды. Бұдан бөлек прокурорлардың актісі бойынша 30 мың жұмысшының жалақысына үстемақы белгіленіп, 600-ден астам қызметкерге өтемақы төленді.